Erkin eldegi ahvalda aytı tizip, kördiñizder, saq bolıñızdar ağayın. Dese de, Kazakstan altı urluqtan ada jatkan bölek materik emes. Auru şekaradan ruxsat turab enetin en jarga da ruxsamay. Endi qaytemiz. Mundayda özimizdegi epidemiyalıq ahvalda tizgindeuge tırısıp, özgelerge nazar salamız. Öykeni älemdi auru jaylasa, bizde ayap kalmasa anık. Kazır körşi Resiydin özinde Ündüştamı ırkka könbey tur adamdar ondap kaza tawıp jatır. Auru sanı artıp barat. Jazgı demalısta şetelde ötkizemin deytindeğiniz bolsa tipten muhiyat karanızdar. Kay elderdin kanday halke tüskenin tap tüştep sündüremiz. Alemdegi ahvalda jelktep jetkizemiz ağayın. Tizgin meselenin Resiydegi arnaya tilşisi Indira Begaydarda kazır bizmen tikeli baylanısqa çıktı. Indira, söz özünde. Рахмет, Нартай. Ресейде індеттің ілмегіне ілінгендердің саны күн сайын артып, рекордтық көрсеткіш орнатуда. Сондықтан да қауіпсіздік шаралары қатаңдатылды. Тіпті іргелес елде науқастардың 90%-нан дельта штамы анықталған, ал бұл штамның өзгелерге қарағанда қауіпті екенін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мамандары да мойындап отыр. Ал бірер күн бұрын іргелес елде дельта плюс инфекциясы тіркелді. Бұл инфекция адам ағзасындағы антиденелерді азайтуы мүмкін. Понимая, что мы живем в пандемию, где... Ең басты мәселе бұл қауіпті вирус. Пандемия басталғаннан ақ әр ел штаммен бөлісуі тиіс еді, бірақ олай болмады. Енді нәтижесін көріп отырмыз. Әр мемлекетте 10.000-нан 20.000-ға дейін мутацияға ұшыраған вирустар бар. Оның алдын алуымыз керек. Европа елдері коронавирустың үшінші толқынынан айығып, қалыпты өмірге орала бастап еді. Алайда дельта штамы қарт құрлықтағы тұрғындарды әбігерге салды. Вирустың мутацияға ұшыраған түрі Ұлыбританияда бір тәулікте 16 мың адамнан анықталған. Португалия астанасы Лиссабонда да күннен күнге өршіп барады. Қос елді Германия қызыл аймаққа енгізіп, ол жақтан оралған өз азаматтарын 2 аптаға карантинге жіберуде. Финляндияға жаңа штамды Санкт-Петербордан оралған жанкүйерлері апарған. Францияда дельтадан 42 мен 60 жастағы 2 азамат көз жұмды. Екеуі екпе салдыртпаған. Дәрігерлер вирустың бұл түрінен сақтану үшін вакцинациялауды күшейту қажеттігін айтуда. Ал Түркияда 134 адамнан коронавирустың дельта мутациясы анықталды. Бұл ақпаратты елдің денсаулық сақтау министрі Фахриддин Қожа растады. Вирустың жаңа түрі табылған 134 адамның 82-сі Ыстамбұлда, қалғандары елдің 16 провинциясынан анықталған. Министр вакцинаның 2 компонентін де алған адамдарға дельта вирусынан аса қауіп жоқ екенін ескертті. Сондықтан халықты неғұрлым тезірек екпе салдыруға шақырды. Түркияда бүгінгі таңда коронавирустың дельта плюс атты штамы анықталмаған. Жалпы әлемде осы коронавирустан 4 миллионға жуық адам қайтыс болды. Мамандар пандемияны қашан жеңетінімізді дөп басып айта алмайды. Нартай, мендегі бар ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде.